Сәлем достар, бүгін біз сіздермен өте дәмді, өте жұмсақ шоколадты медовик тортын дайындаймыз. Ең алдымен біз жұмыртқамыз бен қантымызды қосып біркелкі болғанша араластырамыз. Содан соң бал қосамыз, және де балымыз бен қантымыз ерігенше пеште осы массаны араластырып тұрамыз. Пештің астын сөндіріп, майымызды қосамыз. Майымыз ерігенше осы массаны араластырамыз. Массамыз дайын болған соң 2 шай қасық ас содасын қосамыз. Барлығын бірге араластырамыз. Массамызды суытуға 20 немесе 30 минутқа қойып қоямыз. Оған дейін біз ұнымызға какао ұнтағын қосып, біркелкі болғанша араластырып аламыз. Массамыз суығаннан кейін әдемі жұмсақ қамыр илейміз. Қамырымыз кішкене қолға жабысатын болады, бірақ артық ұн пайдаланбаймыз. Қамырымыз дайын болған соң салафанға салып 15-20 минутқа қойып қоямыз. Қамырымызды бірнеше бөлікке бөліп, пергамент қағазына кішкене ұн сеуіп, қамырымызды 22 диаметрде жаямыз. Қамырымызды жайып біткен соң үстінен вилкамен тесіп шығамыз. Корждарымызды 180 градуста 5-7 минут пісіреміз. Корждарымыз піскен соң осылай жан-жағындағы артық корждарымызды алып тастап, осылай үгітіп аламыз. Содан соң кремін дайындаймыз. Ең алдымен креміне біз сливкимізді және сахарная пудра және де бал қосып, барлығын біркелкі болғанша араластырып аламыз. Бізде осындай қою масса шығады. Содан соң 20% қаймағымызды қосамыз. Қаймақты қосқан кезде миксермен араластырмаймыз. Тек қана лопатка көмегімен араластырып шығамыз. Біздің креміміз дайын. Енді біз ганаш дайындаймыз. Ганаш үшін бізге шоколад және де сливки қажет, екеуін пеште ерітіп аламыз. Еріген массамызды кондитер пакетіне салып қоямыз. Енді біз тортымызды құрастырамыз. Ол үшін біз ең алдымен осындай кольцоға коржымыздың үстіне кремді жағып аламыз. Содан соң коржымызды қойып, үстіне ганашымызды жағамыз. Содан соң үстіне кремімізді жағамыз. Осындай ретпен тортымызды құрастырып шығамыз. Тортымызды осы қалыпта жарты сағат немесе 1 сағат көлемінде қалдырамыз. Енді біз тортымызды үгітілген қамырымызбен әсемдеп шығамыз. Мен торттың үстін әсемдеу үшін шоколад пен шиені пайдаландым. Сіздер кез келген затты пайдалансаңыздар болады. Және де торттың үстін әдемілеу үшін өте жақсы лайфхактардың бірі. Осылай жасап көрсеңіздер болады. Ол үшін бізге шанышқы мен қасық қажет. Және де үстінен сахарная пудрамен сеуіп шығамыз. Біздің тортымыз әдемі болып шығады.
Сіздерге рецепт ұнады деген ойдамын. Жасап көріңіздер. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Біздің тортымыз өте дәмді әрі жұмсақ болып шықты. Каналға тіркеліп, лайк, комментарий жазуды ұмытпаңыз. Астарыңыз дәмді болсын.